Менің аты-жөнім Абдуллин Айтбай Назарұлы, Астана қаласында тұрамын. Мен осы АПЛ компаниясына келгеннен бері 4 айда ежептәуір тамаша өзгерістер болды. Мен 20 жылға жақын қантпен ауырдым. Ауырғанда уыстап ішетін дәрі үкіметтің беретін. Сол ақыры кезде мүлде көмек бермей тастады. Сосын күндердің күнінде осы АПЛ компаниясына бір таныс адам шақырып, осын 4 айдан бері ішіп жүрмін, мен қазір қанттың дәрісін ішпеймін. Қанттан жазылдым деуге болады. Екіншіден, асқазаным ауырушады, асқазанның дәрісін ішемін. Бұл енді тілдің астына салып қоятын кәмпит сықылды дәрі ғой. Сондықтан мынау енді мелс деген, айс дегендер, асқазандікі норм деген бара, мына неге байланысты. Солардың бәрін простатитке ішіп жүрмін. 5 дәрі ішемін күнде. Осылардың ежептәуір көмегі болып тұр. Мен өзім мына төбе шашым түсіп қалған өзі. Соның ішінде қарайып, бірең-сарам басында қара шаштар пайда бола бастады. Ұйқым бәрі дұрысталды. Енді тіпті ғажап. Бұрынғыдай емес, өзім жасарып кеткен сықылдым ба, жүрісім бәрі түзелді. Бұл енді денсаулыққа өте керемет дүние. Сондықтан мен айтарам, мен өзім туыстарыма бәріне түгел айтып жүрмін. ГРМ деген ішем. Бұл енді адамның иммунитетін көтеріп, мынау жаңа простуданы мысалы, қандай жаңа салқын тиген болатын болса, осы бәрінің айырады. Кішкентай балалардан... Норм деген мінеке міне қанттікі міне. Норм деген. Осты ішкеніме 4 айдан асты. Ол не істейді? Норм не істейді? Сіздің сақырыңызды түсірген? Осы қантымды түсірген осы норм. Бұлар ене тамақтан кейін ішкен дұрыс болады. Күзгі уақытта. Сосын мұны простатитке... Пауыр, Пауыр. Пауырды ішем простатитке. Бұрын 4-5 рет, 5-6 рет дәретке шығатымын, кіші дәретке. Қазір жақат болды. Тағар кешкі ұйықтасам, тағар тәңгі 8-ге дейін қазір ешқандай дәретханаға бармай. Жақсылап ұйықтай. Қандай керемет нәтиже? Жастық уақытым өзіме орылған секілді.